Su жаңа тұрғын үйге қоныстанған халықтың қуанышы ұзаққа созылмады. Бұлай деуіміздің себебі Зашаған кентіндегі Көктем шағын ауданында орналасқан жаңадан салынған 9 қабатты үйдің тұрғындары әлі күнге дейін көгілдір отынсыз отырған көрінеді. Олардың айтуынша, тұрғындар барлық қаражатты толығымен өтеген, алайда құзырлы орган мамандары бұл мәселені шешуге асығар емес. Біздің арна тілшілері мәселенің анық-қанығын анықтамақ болды. Мына Мұрат Мөңкейұлы көшесінде орналасқан 9 қабатты тұрғын үй коммерциялық бағытта пәтер алғандарға ағымдағы жылдың басында қолданысқа берілсе, бағдарлама бойынша баспанаға қол жеткізген азаматтарға маусым айында қоныстануға рұқсат берілген. Міне содан бері бұл үйге табиғи көгілдір отын әлі күнге дейін берілмей келеді. Тұрғындардың пайымдауынша, олар газды өткізуге қажетті 9 мың теңге қаражатты жинап, тиісті мекемеге тапсырған, алайда одан еш қайыр жоқ. 2 ай болды тұрғанымызға газ жоқ. Оған біз тұрғындар 6 подъезден Бәріміз 6000 теңгеден ақша жинадық, қазір 900 000 теңге кескен бастығына жинап бердік. Әлі күнге дейін ешқандай нәтиже жоқ. Обыл газға звондады, басқа газға звондады, әлі газ қосылған жоқ. Күнде әне берем, міне берем деп айтады. Лифт жоқ, газ жоқ, қалаға шығатын жол жоқ. Ертең жаңбыр болса вообще балшық болады. Біз аталмыш мәселемен қалалық құрылыс бөлімінің басшысы Мәлік Есниязға арнайы жолығып, орын алған келеңсіз жағдайдың шешілу жолдарын білмек болдық. Алған жауабымыз төмендегідей. Жаңа айтқан Мұрат Мөңкейұлы 83 үйдің газ жіберу жұмыстарымен бізе қазір айналып жатырмыз. Бүкіл қажетті құжаттары рәсімделіп болды. Ертең Қазтрансгаз аймақтың мамандары шығып, үйге газ жіберу жұмыстарын бастайды. Негізінен газ әуелі негізгі құбырларға жібереді. Құрылысшылар тілінде стояктар дейміз. Үйдің негізгі 6 подъездің негізгі стояктарына жіберіледі. Газ қысыммен тексеріліп, мамандар ақау жоқ па, газ жіберіп тұрған жоқ па деп, соның бәрін тексеріп өткеннен пәтерлерге жіберіп бастайды. Бұнымен қоса тұрғындар баспаналарының ауласында ешбір балалар алаңқайы, тіптен есік алдында отыратын орындықтардың жоқтығына наразы. Ал көршілес орналасқан көп қабатты тұрғын үй ауласы болса, барлық қажеттіліктермен жабдықталыпты. Детский площадка жоқ, екі балам бар, бала мектепке шыққанда ойнайтын жерде жоқ, ойнайды құмға, цементке, мына жерде бәрі ашық. Құлап қалатады, балшықпен неме ойнайтын жер жоқ. Цемент жоқ, машиналар жүре береді. Әрбір жерден машина бала қағып қалама десе, отырамыз екі баламен. Сосын лифт жоқ, жоғарыдан түскенде де қиын. Екі баламен ойыншықтар тасып жерге түсу де оңай емес. Балалар ойнайтын малы архитектурный форумы дейміз ғой. Олар жасалып жатыр, тапсырыс беріліп қойды. Жоғарыда олардың бәрі қойылатын болады. Сосын кеше жазғы тұрғы жаңбырда бізге де арыз шағымдар түсіп жатыр. Жаңа шағын аудан жолдар барлық жер жол төселіп болған жоқ. Оны да кеше мен айтып өттім. Бұл Зачаганов кентінің түгелдей асфальттау жұмыстарына біздің жобалық сметалық құжатымыз бар. Өздеріңіз естігенде Мұрат Мөңкейұлы көшесінде орналасқан 83-те екінші үйге көгілдір отын беру жұмыстары тап ертеңнен басталмақ. Сондықтан да дүйсенбі күні барлық пәтерлерде газ берілуі тиіс. Ал балалар алаңқайы мен басқа да қажеттіліктер құрылысы тамыз айының соңына дейін тәмамдалады деп уәде берді жергілікті билік. Ендеше тамыздың соңында тиісті жұмыстар аяқталған соң түсірілім тобы аталмыш мекенжайға тағы бір бас сұққалы отыр. Сайт басар Нұрлан Қонашев, Марлен Искалиев, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы.